Болды. Хей, бәріңе сәлем, сәлем болған мен Бол және менің қасымда Ачко Кисет, және бүгін біз Домалақ Скайблокты ойнаймыз. Бұл қай бөлім? 7-ші бөлім. Мен көп видео түсірмедім, өйткені сабақ. Мына Енді- екі кісі чат осылып кетеді, бізде онлайн сабақ бүгін, кайф. Кайф. Сендерде сабақ қаншада басталады екен? Бізде әйтеуір 2-ден 15 кеткенде басталады. Комментарий. Шейдер қосып қойдық айтпақшы. Ол бұрыннан бері бар ғой бізде. Күнді өйтсең сен кайф қой. Сол ғой. Қайда кетіп қалды күн? Қайдан білемін? Күн жеп қойды біреу. Анау күн дейін сен ананың бәрін неме емес па? Сып-сары болып тұр. Қайдан білемін? Күнді таппайсың алардың арасынан. Енді каникул келе жатыр. Ой. Келе жатыр деген уже енді ертең бізде наурыз өткізеді, сіздерде наурыз өткізе ме, өткізбей ме білмейміз. Өткізетін шығар бәріңізде ертең. Давай елдерге сәлем Каникул айтып жүрейік. Давай елдерге сәлем айтып жүрейік. Өзбекстан сәлем, Қырғызстан сәлем, Өзбекстан сәлем, Қазақстан сәлем, Қырғызстан, ойбай, Қырғызстан сәлем, Қарақалпақстан сәлем, орыстар сәлем, елдер сәлем, в общем болды. Бізде енді каникул келе жатқандықтан мен Ал енді не келген ғой анау бәрі. Ютубқа Бірақ көп сен де видео қарамайсың. саламын деген ойдамын. Мына жақ неме еді? Қайсы қандай жер еді? Мә, жынды түстім ғой мен. Мә, сенде андай неме қанша? Неме? Ана қашан неме істеп еді мынау? Қалай көбейіп еді? 24 791. Былай. Андай немен? Жазып көтердік қой. Иә. XP. Мынаның іші менде ше қап-қараңғы, түк көрінбейді. Неге? Білмеймін. Бір жерге барайықшы, жүрші. Мынаны қарасаңыздаршы, мына көлеңкені қарасаңыздаршы, әдемі ғой. Өйстіп жүгіріп келе жатып құлап түссең, иә. Мына көлеңкесі деген. Деп серьезно құлап түссең. Не. Ой, осы Мә, қай осы бір бір жақта бес жүр? бір бір бестегі шейдердің осындай болса бар ғой. Жаңа версиядағылар қандай екен? Өлдім мен. Мына шошқа, ой, шошқа зомби деппін ғой. Сен зомби дейсің. Жалмауыз кемпір деп білейін. Адам не ұрсың? Мә, мен қазір лучше бүйтіп қиналып тұрғанша өйстіп секіріп өле саламыз да, қайтадан пайда болып саламыз. Мына тамақтар менен не істеп жатыр? Мә, мына жақ біз О, мынау қайда жүр? Біз қошта Төбеде нелер жүр ғой айтпақшы? Нелер? Қалай аты аты? Ұмытып қалдым атын. Мынау, мә, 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 кете берсін. Өлдім мен. Ей, кет. Мә, мында. Мыстан кемпірді өлтіру оңай ғой негізі. Иә. Просто ол немеде зелье лақтыратын жаман. Сол ғой. Мына жүндерді өзіме ала салайын. Мынау менен қайдан жүр? Төбеге шығып барады. Мына заттың бәрі менде. Кешіріңіздер, жаңа общаны ертең өткен сабаққа баратқанда шулап кетті. Не істеймін дедім? Эх, деп кекіріп па, прикинь. Мына жерде ей, бар, кетіңдер. Кет, кет, жоғал, жоғал, жоғал. Сен келсең аяққа. Мен ағаш тауып алдым. Қандай? Кәдімгі. Мен аларды өлтірген сайын жиналғым келді. Бә, ананы түсірейін десем қалай түсіремін мен оны? Мына сум, сандық менен не істеп Мә, тұр? қылмаз мен. Давай сандықты. Любой бір жерге Ама қоя саламын. фетіп тауып түсті, құлап кетті, бар. Ой, дереу өлгенмін. Неме, өлдің ба? Не істедің? Қандай биіктіктен құлағанымды айтайын ба? 3 блок қой. 3 па, 5 па, 7 ма? Пештің үстінде тұрған сандықты қара. Пештің андай немесі Мынаны ғой. қарасай, мынаны қарасай. Мынаны қарасай. Мен осындай жерде ойлашы, е. Да. Сондайдан мына жерге секіріп қалғанда өліп қалғансың ғой. Кеттік. Не қылса сен? Тұра берсін, шығады ғой. Шықпай қалыпты. Мынаны қара, мынаны қара. Негізінде Еркінпен бізбен түсірейін деген просто Көтен көрсетеміз де. Просто оларда сабақ болып жатыр. Мен ана көлеңкесін қарашы дәл. Сен жаңа неме айттың? Жүрші, барайықшы. Барасың ба? Мына Куда? жетті. Баяғы Мына сумен апай- аққызды. Мә, мә, меніңше бір осы осы РП-да ше, жаман ше, андай бір урон аласың ғой, сол кезінде андай немен жеделдің немесі шығады. Не болса. А, Әне, а деген бе? Өзім андай жедел сияқты істеп қалдым өзім. Зато кайф емес па да? Мына жолды кім салып еді, сен бе? Мен. Мә, бәрін ұмытып қойыппыз ғой. Мен білемін бәрін. Мә, мынаны неғып мына жерге железо қойып қойғансыңдар? Мен блок қой. Қойған. Мына жақ жаман қараңғы, иә? Факел алу керек еді. Менде бар. Факел қойшы мына жаққа. О, қойшы, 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 қойшы. Жан жаққа қойшы. Сен қоя бер, алып мені өлтіре береді. Тамақ қалма. Жоқ, не? Ойбу. Мә, менде қат кетті. Мен шығып кеттім. Видеоны бастамай жатыр ғой. Жаңа шығып кетті, сосын кірдік те мыналарда. Не болып жатыр? Осыларды ше, жек көремін ше. Кет, кет, кет. Мен артынан жүр. Ана мен бір жол жасағам. Саған жүр. Қайдасың? Міне. Жол жасадым ғой, жүрсей. Соңға факел қойшы бір жеріне. Менде бар екен ғой, міне. Ананы қоя сал. Ағашқа қоя сал бір. Төбеде кім тосып тұрғанын көріп тұрсың ғой. Өлік деп тұр біз. Өлік. Жаным. Бетіндегіні алып тастасаң бірден. Мынаның ортасына алып қойшы. Ема, қара, қойма, қойма. Әдемі ғой. Артынан қарашы. Күнде қара. Мәш, жаңа факелым қайда менің? Білмеймін, жоқ қойдың. Жерге қойып кеттім бе, не істедім? Қойдың, қойдың. Қоймай ақ қойшы. Жақсы, қазір біреуін аламын өзім. Е, мен кеттім ана жаққа барып факел алып келемін. Қара. Мына басында немесін алып тастау керек еді. Давай алып көрейік. Мен Бізге оған железо керек. Ей, чё? Бар шығар. Тамақ алып алайық. О, міне бар ғой бізде. Міне бар. Не, оны не істейміз ба? Жаңбырда по-любому өліп қалады ғой. Қайдасың сен? Жаңбырда өліп қалады ғой по-любому. Факел қайда? Факел білмеймін. Да, ана үйде жоқ қой, не факел. Үйде деп қойдым. Не істейміз? Далада ғой біз. Даладамыз ғой біз. Сен маған сонда ғой. Мен қайда тастап жүрмін? Қайда жатқансың ба? Бір железо ма? Маған железо бар. Жоқ, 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 ол емес. Мен аласың ба железо? Жоқ, және мен қырғыш қойғанмын да, соны алып, мынандайға басқанмын ғой, сосын жоқ болып кетті. Қайда екенін білмей отырмын. Үйде тағы железо бар ма? Білмеймін. Қайдан жасайын ба? Неден жасау керек оны? Палка. Палка мен факел. Нені? Ножницаны ма? Қырғышты. А, қырғышты, ножница ғой. Екі темірден. Ой, пешке кіріп кеттім ғой жантақсап. Ана жұмыртқаларды неғып тастамайсың да, бүйтіп, қарашы. Бала туады сонда. Бір бірдеңе істейміз сен. Битбокс болса не? Мә, железо керек па? Мә, сен жасайсың ба? Мынаны қалай жасайды? Мә, үйде вообще факел жоқ қой. Екеу керек па? Мә, біреу. Там жарты бар. Мә, біреу. Железоны қайдан аламыз? Тоқта. Жоқ, жүре берсінші. Кайф қой, әдемі. Ұйықтаймын мен. Қарашы, қарашы, қарашы. Андай бар да, осыны шалка жасайды, қалай жасайды айтып. Сосын кәдімгі. Мен ұйықтаймын бұл. Мұжба мені! Жоғал! Кетіңдер, жоғалыңдар. Кет, кет, кет. Жынды ғой, мен ұйықтап жатамын ғой. Үстінен келіп мыжып тұр ғой. Вот это. Ой, блин. Мхм. Мхм. Болды. Кеттік. Жаңа немеге барамыз. Мына жақта ма? Жоқ, қайда, мына жақта ғой. Ана жақта, мустанг бір жақта та. Білмеймін. А, жоқ, ол жақта емес. Мустанг бір жақта. А, иә, ол жақта. Мен бұл жақ мустанг бір жақ емес деп ойлап қалдым ғой. Өмірімде бірінші рет осы жерден жүгіріп отырмын. Мен білесің ғой, бұл бұндай жерлерден қорқып әрі жүретінмін. Күшті вот құлап кеткен өтсейші. Андай инвентарь сақталатын болған кайф болды әйтпесе. Әйтпесе өліп жынданып. Е, осы жерден ағаш алып алайық. Алып. Мынандай уголдар. Аның басын ала бер қанша. Қой, бұл тастарды алып Айналайын тастайын деп. бергелі ғой. Айналайын бергелі. Ойбай, Жасалғысы кетпей. Киркамен. Water drop жасамай жатырмын мен. Саған шыққанға жол жасап берейін ба, бро? Не үшін Керегі қайдан? жоқ. Саған емес. Менде бар. Мен саған емес. Маған айтып отырмын. Өтірік. Кете. Жоқ. Келсей. Мұнда не қойып қойғансың? Бұны бұндай емес. Ай, ёп. Ойбай. Бергеші мынау. На, на. На, на. Пожалуйста. Енді қыпас. О, болды. Мен өлемін ғой. Тақыр басып болып кеттің ғой түрің. Алмай ақ қоймадым ба? Өзінің түрі әдемі екен ғой. Баяғысының түрінде көрінеді. Шыға берсең болады бұл. Мынаны не үшін екенін қайдам, шығуға жолын салып отырмын. Болды, шыға бер. Ой. Water drop жасасам не болады екен? Мә, қауып тастасаң әдемі көрінеді. Мә, ақнар ағаш ала бер. Менде болды 4 стак. Ой, 4 стак деппін ғой. Бір стак, сосын 4 неме. Аңғара қазір. Мә, қарашы мына андай домалақ жерлердің арасында әдемі. Күн ана жақта енді. Не болды, жаңа түн барып бара жатқанда әдемі көрінеді екен. Мына уголдар қай жақта? Мә, ана жақта біреу жүр ғой. Біреу, біреу андай немеден. Неме деуші еді? Не деуші еді? Боқ. Иә, боқ. Ұмытып қалдым Аты короче. не боқ емес? Неме андай, Е, сен андай, атың неме еді? андай, андай снеговик. Сондай ана жақта да жүр ғой. Снеговик. Күшті. Тоқтаса, мен өзім жасаймын ғой. Кет бар. Мен өзім жасаймын. Кетті. Менің киім сынып қалыпты ғой, прикинь. Кән? Қойшы. Қанша? Қанша? Айбай, менікі. Менікі толып тұр. Өйткені жаңадан істедім ғой. Ой, блин. Неге қылып түскенсің ғой? Мен ар жақтың бәрі қап-қара. Мынау не тағы да? Мә, тура жап жақын жерде, үстінде тура андай неме тұр ғой, қарасай. Топырақ. Осымен шығып керек. Үстінде не бар екенін көрейік. Өзім шығамын, өзім шығамын. Мына жаққа бір жол жасап қойдық енді, мына жаққа істеп. Мына жақта бір ағашқа. Мына игровой код ағашымыздың бәрі. Мынау жаңа ағашымыз ба? Қайда? Ол басқа ғой. А, иә, жаңа ағашымыз. Ананың ішінде, үстінде бақандай екеуі жүр ғой. Немеден? Snake объекттерінен. Жоқ. О. Таптың ғой сонда. Бей, екіншісі қайда кетіп қалды? Әне жүр астында. Қайда? Қане, кет бар. Ой. Ой, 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 ой. Ей, мына не? Аю? Сен кет бар. Бізде аю бар ма еді не? Бар. Білмейді екенмін. Тура артында бүйтіп болды десейші. Ана мыналар мына жерде спаун етеді екен ғой, қара. Аласың. Аласың. Ана мынау маған шабылдайды. Ана мынау маған тым істемейді. Оп. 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 Ка тамақ ала неме? Бұйыртқа түсе бермеш. Жүрсін, өмір сүрсін. Байқасай. Ой, мынау. Аналар керек па? Мә. Ой, кетші бар, тиіспесе оған. Кімге тиістім? Пингвин болса ше, басың жұлушы едің сенің. Пингвин жоқпын да. Болса егер. Көсе? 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 Ей, тоқта, ана суым кетіп қалды. Тоқта. Суым қайда менің? Болды. Болды, кет. Ей, кет, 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 кет. Жаным, су жаным, су жаным. Е, құрысың ба? Құрышы ба, мен саған не істеймін? Жалмауыз бүтін. Е, анау, баласы ма жүгіріп жүрген? Баласын қорғаған ғой. Жынды, мен оған тиіссем бір жалмауыз кемпір, блин. Жалмауыз. Қорғап жүрсем мен оны. Сол, ұятсыз. Телепорт. Ақтым, ақтым. Это логично, Это не нәрсе. логично, да. Той, кетсі бол, кетсі. Ема, ана жарқырап тұр ғой. Мынау не? Мынау. А, андай неме екен ғой. Лосос. Е, мен тосын, мен де шығамын. Тоқта, мен суымды алайын да. Я? Шыға алмайсың ба? Не? Аттак тірі қалғанский. Ой, Ешек, айтпайсың ба телефон? телепорт етемін. Болды, айта бер енді, айтуға болды. Телепорт етемін. Мен видео басталды. Ей, қалай тұрмын? Тоңқайып тұрмын өзі. Уже үшінші рет па, төртінші рет па, қазір көрсетемін сендерге. Уже бізде мен қанша рет құладым. Ой, жаңа, короче, Елос телепорт етті. Содан мен құладым. Сосын тағы телепорт етті. Оны білмей тағы құладым. Тағы істеді. Тағы істеді. Мен тоңқайып тұрмын ба деп жүріп қалдым. Болсай, болсай, бері келсей. Тоңқайып тұрмын деп жандайсың ба? Бері келсей. Кесей. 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 Неге үстіге? Білмеймін. Ей, жақсы, астына тиіп кеттік. Тоқта, тоқта. Анда мынаны қара. Жерге секірсей. Мына ұрып, секіріп құлатайын, құлатқызайын десем сені. Секірші. Жерге құлау керек нәрсе ана жаққа қойып, соны етсейші. Біз видеоны аяқтайық. Мына қарай, мысық кетті бізге. Бірақ мен соткамен ертіп отыр. Жөн ана немесе дауыс шығатын жерге кіріп кетіп. Дұрысың ба? Ойбай, мынау қандай қандай адам болып кетті? Видеоға түсіретін кезде бар ғой, мынандай телефон болғанда жызынды ғой, қарашы. Неме, видеоға түсіретін мына жерде тұрса, бүйтесің де, камерамен жүре бересің. Ал дыбыс шығып мына жақта жоқ. Мына жерде болса, мына жоқ, мына жерде болса, кайф. Бүйтіп тұрған деген дыбыс шығып кетті, иә? Жынды болатын де. Иә ғой, достар, Естіліп жатыр ма? Естіліп жатыр. Біздің мисканың пырылдап жатқан дауысы естіліп жатыр ма сендерге? Е, е, сиыр, саған не жоқ, құрыш па? Давайте, достар, ендеше біз сабылдасамыз. Мына баланы Кесейік. тістей қояйық. Кесейік. Мә. Енді біз Шалын. Видеоны бүгін аяқтаймыз. Иә. Келе жатқан наурыздарыңызбен деп айта берейін, бәрібір келе жатыр ғой. Сен ше, не дейсің? Сау болыңыздар және де келе жатқан наурыздарыңызбен. Және екі кісі ойнамай қалды. Мынау тура мен соткамның мына жеріне киіп алып деп пырылдап жатыр ғой. Неше, достар, біз видеомызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.